Қайырлы кеш, құрметті көрермен, эфирде жаңа уақыт, студияда Айгүл Әбілқали. Мемлекет басшысы журналистерді кәсіби мерекесімен құттықтады. Еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары қоғам санасын жаңғыртып, ұлт тұтастығын нығайту жолында айрықша рөл атқарады. Баспасөз саласын дамыту, сондай-ақ журналистердің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау мемлекеттің маңызды міндетінің бірі. Қазақ журналистикасының тағылымды тарихы аға буын қалыптастырған ерекше қолтаңбасы бар. Біз оның бай шежіресі мен ағартушылық дәстүрін барынша сақтауымыз қажет. Бүгінгі ақпарат саласының өкілдері осы сабақтастықты лайықты жалғастырып, өзіне жүктелген жауапты миссияны абыроймен атқарып келеді. Сіздер қай кезде де халыққа шынайы әрі жедел хабар таратып, кәсіби біліктіліктің озық үлгісін көрсетіп жүрсіздер. Болашақта да елдік мәселелерді көтеріп, ұлттық құндылықтарды насихаттауға белсене атсалса бересіздер деп сенем деп жазылған президент құттықтауында. Журналистерге Астанадан 67 пәтер берілді. Дара президенттік бастамалар қоры кәсіби мерекеде бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне кезекті рет осындай сый жасады. Былтырда 65 пәтер берілген. Баспаналар мамандардың еңбек өтілі мен әлеуметтік жағдайына қарай үлестірілген. Қалам елді түзейді, Жүсіп Баласағының сөзі қуатын жоймақ емес. Себебі қай ғасырда да басылым халықтың көзі, құлағы, хәм тілі болып қала береді. Билік пен бұқара арасындағы дәнекер. Осы ретте президенттің кеңесшісі әрі баспасөз хатшысы Берік Уәли қаламгер қауымның қадірін білу керек дейді. Осы уақытқа дейін журналистердің арасында көп сөз болатын. Біз не мемлекеттік қызметкердің санатына, не бюджеттік мекеме қызметкерлерінің санатына ілігі алмаймыз, және де осы мемлекеттік бағдарламалардың біз қандай да бір игілігін көре алмаймыз деп парламент қабырғасында да қаншама жылдар бойы айтылып, сол айтылған күйінде қалатын. Сол олқылықтың орнын толтырып, мемлекет басшысы былтырғы жылдан бастап журналистерге жылда тұрақты түрде осындай пәтер кілттерін табыстауды әдетке айналдырып жатыр. Жиенбай Марлан, Қазақпарат, Қазақ редакциясының тілшісі. Марлан Жиенбай марапат алып мерейі өсіп тұр. Ол Қазақпарат халықаралық ақпарат агенттігінің тілшісі. Бүгін еңбегі еленіп, екі бөлмелі пәтерге ие болды. 19 жыл Казинформ жұмыс істесем, соның 14 жылы президенттік пұлда еңбек еткен екен. Және мамандығымды сүйгеннен шығар, бір орында 19 жыл жұмыс істеу. Соны бағалап жатқан басшылыққа үлкен ризашылығымды білдіремін. Екі бөлмелі пәтер берді. Жөндеу жұмыстары жасалған екен, жақсы жасалыпты. Пәтер ұнады, көңілінде шықты. Баспана алып, басты арманы орындалғандар қуаныштан көз жасын тия алмады. Өйткені пәтер кілті иелерін тапты. Ұзақ жылғы еңбек өтілі барлар мен тұрғын үйге мұқтаж әріптестердің әлеуметтік жағдайы ескерілген. Биыл 67 пәтер берілді. Соның 21-і көпбалалы отбасыларға, 5-еуін жалғыз басты аналарға үлестірді. Жатақханада тұратын 6 журналист пен шаңырағында мүмкіндігі шектеулі жандары бар 11 отбасы да баспаналы болды. Құтты болсын. Биыл алғаш рет 3 бөлмелі 13 пәтер берілді. Тағы 2 бөлмелі 45 пәтер мен 1 бөлмелі 9 пәтер бар. Бұл қолдау дара президенттік бастамалар қорынан жасалып отыр. Сіз құдіретін жоғары бағалаймыз. Осы халқымызды, елімізді жер жүзіне көтеретін журналист мамандықтар. Отбасыларыңызда тек қана жақсылық, мереке болсын. Әлбетте үйден үмітті тілші көп. Осы себепті пәтер үлестіру келер жылда жалғасады. Нысаналы Ағыл, Болатбек Мәліков, Жібек жолы. Бүгін президент телерадио кешенінің үздік қызметкерлері Ақордада марапатталды. Соның бірі біздің әріптесіміз Жібек жол телеарнасы ақпараттық сараптамалық бағдарламалар қызметінің тілшісі Бақтияр Дәркеев. Ол президент әкімшілігінің басшысы Айбек Дәдебайдың алғыс хатын алды. Дәл осындай марапат Қазинформ халықаралық агенттігі Қытай редакциясының шығарушы редакторы Мұхтар Халимоллаға және деректі фильмдер орталығының тілшісі Нұрлан Қабдайға бұйырды. Ал Жібек жолы Силкуэй телеарнасының сыртқы торабында ағылшынша хабар тарататын New Time және репорты өз президент жобасының жүргізушісі Айнұр Иманғали мен графикалық редактор Сапарбек Жақсылық мемлекет басшысының кеңесшісі президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәлидің алғысын алды. Кеше мемлекет басшысы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездескенде елдегі жаңа саяси жүйені ауқымды реформаларды жіктеп берді. Бұның астарында қандай маңызды мәселе жатқан бүгін мемлекеттік кеңесші тарқатып жазды. Ерлан Қариннің айтуынша соңғы 5 жылда елімізде түбегейлі өзгерістер болды. Қазақстанда жаңа теңдестірілген билік жүйесі қалыптасты.
Соның аясында президенттің парламенттің ықпалы күшейді. Үкметтің жауапкершілігі артты, конституциялық сот құрылды, азаматтардың әлеуметтік белсенділігі мен саяси мәдениеті артты. Мемлекет халықтың еркін әрі ашық пікір айтуына, мемлекет ісіне араласуына үлкен қадам жасал. Бұл президенттің әділетті Қазақстан құру бағытының өзгермейтін, басталған кешенді реформалардың кері қайтпайтын. Және қоғам мен азаматтардың мүддесін бәріне биік қоятын білдіреді деп жазды Ерлан Қарин. 8-ші сайланған парламенттің 2-ші сессиясы бітті. Депутаттар 2 айға каникулға кетті. Қос палата 179 заң жобасын қарады. 102-сін қабылдады. Барлығы 46 халықаралық шарт пен келісімді ратификациялады. Мәжілістің 39 және Сенаттың 40 жалпы отырысы өтті. 5 рет бірлескен жиын өткізді. Сондай 10 үкімет сағаты мен 3 парламенттік тыңдалым ұйымдастырылды. Дегенмен, кейбір заң жобалар шикі. Депутаттық сауалдарға жалтарма жауап көп. Мәжіліс төрағасы үкіметті шырауға шақырды. Ерлан Қошанов парламенттің жұмысын қорытындылап сын айтса да, халықтың қамы үшін бірқатар сапалық құжаттар қабылданған жеткізді. Әріптесім саналы ғылтар қатып айтады. Ертеңнен бастап депутаттар ел аралайды. Күзге дейін парламентке келмейді. Демалысы да, сайлаушылармен жиналысы да сол 2 ай ішінде. Дөп сауал жолдағанмен көп сауал көкейде кетіп барады дейді депутаттар. Нұрлан Әуесбаев Семей ядролық полигонына қатысты мәселесін осы сессияда шеше алмапты. Шын айтқанда, осы көп жыл 25 жылдан бері оған түбегейлі айналысып жатқан ешкім жоқ болатын. Білмеймін, геосаяси оқиға ма, басқа мәселелер ма, оны жалпы қозғаудан қашқақтайды. Действительно, қанша жер шын мәнінде залалсыздандырылған, зиянды, қанша зиянды емес, қанша таза аймақтар да бар, өте нашар аймақтар да бар. Соның бәрін анықтау керек. Жақында біз онкология туралы да мысалы мәселені көтердік. Мәмс бойынша проблемалар әлде де шешілген жоқ. Сол баяғы жартас, сол жартас. Одан сайын мәмс бойынша проблемалар ушығып кетіп бара жатыр. Медицина саласы бойынша жалпы халықтың медицина саласына сенімі одан сайын түсіп бара жатыр. Соңғы зерттеулер соны көрсетіп жатыр. Бұл өте сондай қауіпті мәселе. Енді жаңадан келген қазір министрліктегі команда осы мәселені өзгертеді деп біз әрқашанда енді үміттенеміз. Үкімет мүшелері сергек болса 8 ай күтпес едік. Мәжіліс төрағасы депутаттардың түзеткен заң жобаларына қорытынды алу сабырыңды сынайды дейді. Мемлекеттік органдар бұл әдеттен әлі арыла алмай келеді. Мысалы, денсаулық сақтау мәселелері жөніндегі заң жобасы бойынша үкіметтің қорытындысын 8 айға дейін күтуге тура келді. Әскери патриоттық тәрбие туралы заң жобасы бойынша қорытындыдан келісу 7 айға дейін созылып кетті. Бұл сессияда бұрын соңды болмаған заңдарға қабылданған Ерлан Қошанов бірінші рет банктер мен қаржы ұйымдарының емес, халықтың мүддесі қорғалғанын айтты. Сосын конституциядағы жер және оның қойнауы барлық табиғи ресурс халыққа тиесілі деген норма нақты іске асты. Енді жаңа ірі мұнайгаз кен орындарының 50%-дан көбі мемлекет меншігінде болады. Адам саудасына қарсы іс-қимыл туралы заңда алғаш мақұлданып отыр. Сондай-ақ жылумен жабдықтауды өндіруден бастап тұтынушыға қызмет көрсетуге дейінгі аралыққа жауапкершілік енгізілді. Жылу энергетикасы құжаты қабылданды, бірақ бір әттеген ай бар. Заң жобаларын әзірлеу кезіндегі кемшіліктер жылда қайталанып отыр. Нормалар жеткілікті пысықталмайды, сапасы төмен, ол туралы біз жылда айтамыз. Заң жобасы мүлде шикі күйде келіп түсті. Депутаттар оны тағы да пысықтап, қайта жазып шығуға мәжбүр. Әуре сарсанға салып қойған салық кодексі. Енді депутаттардың заңмен сапалы жұмыс істеуіне уақыт тығыз деді спикер. Бірақ мерзім қысқа болса да нұсқа құжат қажет. Қаржыны басқару қатаңдықты талап етеді. Поэтому мы очень надеемся. Сондықтан біз жаңа бюджеттік кодекстен зор үміт күтеміз. Яғни ұлттық қорға қатысты алтын қағиданы бекіту керек. Соны сақтауға міндетті боламыз. Себебі фискалдық тәртіп орнату өте маңызды. Бұл мемлекеттік кооперативтік және жеке қаражат тұрғысынан қажет. Ақшаға қатысты тәртіп қатаң болуы тиіс. Су мен құрылыс кодекстері де әзір емес. Бір қайнауы кем. Сала министрлерін қанша қайрағанмен қайран болмай тұр. Заң жобасын айтпағанда депутаттық сауалдарға да сауатты жауап жоқ. Үкімет көп жалтарады. Жалпы көбіне сыдыртпа, жол жөнекей шығарып салма жауаптары келіп жатыр. Енді бұған премьер-министрден бастап үкімет мүшелері алдағы уақытта терең түбегейлі айналысамыз деген уәде берді. Көреміз алдағы сессияда. Қазір парламент қоржынында 71 заң жобасы бар. Кешіктірілген бюджет, салық, құрылыс пен су кодекстеріне қайыра үңіледі. Сондай-ақ қос палата қарауына мүлдем жаңа цифрлық кодекс түсуі тиіс.
Нысаналы ғыл, Райымбек Биғожаев, Алихан Сатылхан, Жібек жолы. Хабарымызды жалғастырамыз. Дәргерлерге 9 миллион теңге көтерме жалақы беріледі. Әрине, бәріне бірде емес. Тек ауылдағы ауруханаларға жұмысқа барам деген мамандарға ғана. Парламент осы сессияда әлеуметтік кепілдіктерді күшейтті. 1 миллион 800 мың жалдамалы қызметкердің табысы артты. Олардың 350 мыңы бюджет саласындағылар. Ал ең төменгі айлық көлемі 70 мыңнан 85 мың теңгеге дейін көтерілді. Зиянды ортада жұмыс істейтіндер де әлеуметтік тұрғыдан қорғалды. Қабылданған заң аясында өндірістегі 400 мыңнан аса адам арнайы төлем алды. Атом электр станциясын салу жөнде референдумында 10 мың сайлау учаскесі жұмыс істейді. Бұл жүйеге 85 мың адам тартылады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров осылай деді. Саяси шараны өткізуге қаржы үкімет резервінен қарастырылған. Бірақ оның сомасы аталмады. Президент референдумның күзде өтетінін және оның нақты датасын үкімет шешетінін айтқан еді. Бүгін бірінші вице-премьер өткізу күні әлі де белгісіз екендігін жеткізді. Есть установленная процедура. Сұрақтар тізіміне қатысты заңмен бекітілген процедура бар. Ол стандартты, нақты сауалдар болады. Соған екі-үш емес, анық жауап берілу керек. Айта кетейік, кеше президент атом электр станциясын салу жөнінде референдум осы күзде өтетінін мәлімдеген болатын. Сыр өңірінде шыны кластері құрылады. Аймақтағы әйгілі зауыттан осы күнге дейін 20 миллион шаршы метр әйнек өндірілген. Оның бәрі 27 миллиард теңгеге саудаланған. Кәсіпорынның жұмысымен бүгін үкімет басшысы танысты. Олжас Бектенов жаңадан салынып жатқан жылыту орталығына бар. Энергетикалық нысанның құрылысына 600 маман мен 60 техника тартылған. Премьер-министр елімізде көптеген өндіріс ошағы ашылып жатқанын және соған орай электр қуатына сұраныс артатынын айтты. Жылу электр орталығының құрылысы келер жылы бітеді, ал қазір жылыту маусымына қызу дайындық жүріп жатыр. Оған қазынадан 11 миллиард теңге бөлінген. Өндеу өнеркәсіпті қарайтын болсақ, ол жерде де 10 динамика қалыптасып, 43-5% ұлғайып, қазіргі таңда 144 миллиард теңгені құрап отыр. Қазір 174 миллиард теңге тартылып өнерге 40% былтырғы жылмен салыстырғанда қосылып әкеліп отыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер арасында инвестициялық жобаларда қадағалайтын ортақ платформа құрылуы мүмкін. Бүгін саммит қарсаңында өткен іскерлік кеңесте осындай ұсыныс айтылды. Отандық сарапшылар бұл бастама халықаралық бизнес келісімдердің сәтті іске асуына ықпал етеді дейді. Былтыр елімізге Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдерден түскен инвестиция көлемі 4 миллиард 600 миллион долларға жеткен. Ал тауар айналымы 66 миллиард доллардан асқан. Қазір елімізде осы ұйымға мүше мемлекеттердің капиталымен 5 мың кәсіпорын жұмыс істейді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы кеңейіп жатыр. Бүгін іскерлік кеңеске алғаш рет Иран елінің өкілдері қатысты. Сондай ақ қауымдастыққа Беларусь елі қосылмақ. Сондықтан елдер арасындағы бизнес жобалардың табысты іске асуына ерекше мән берілу керек. Осы орайда бүгін біз өз ұсыныстарымызды айттық. Айта кетейік, 3-4 шілдеде Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті өтеді. Оған 15 мемлекеттің басшысы келеді. Бұл маңызды шараға президенттерден бөлек үкімет басшылары да қатысады. Жалпы ұйымға 9 ел мүше, одан бөлек диалогқа қатысатын 14 серіктес мемлекет бар. Үш ел Ауғанстан, Моңғолия, Беларусь бақылаушылар қатарында. Басты мақсат мүше мемлекеттер арасында өзара сенім, достық, татулық қарым-қатынасты нығайту. Саяси экономиканы дамыту. Қазақстанда жасалған машиналардың жартысынан көбі Қостанайдағы Алюр зауытында құрастырылған. Өткен жылы конвейерден 90 мың автокөлік шыққан екен. Журналистер күні қарсаңда кәсіпорын бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне экскурсия ұйымдастырды. Автомобильдердің қалай құрастырылатын біздің әріптесімізде көріп қайтты. Алюр зауыты бүгінгі күні еліміздегі автомобиль жасау саласындағы көшбасшылардың бірі. Зауыт заманауи технологиялық дәнекерлеу, бояу, құрастыру тәсілдерін қолдана отырып, бірден 4 автомобиль брендін шығарады. Соңғы жылдары шағын түйінді құрастыру әдісімен шығарылған машиналардың үлесі артқан. 2027 жылға қарай бұл көрсеткіш 50%-ға жеткізілмек. Дәнекерлеу технологиясында лазерлік дәнекерлеу технологиясы қолданылады. Қазақстанда елімізде бұл тұңғыш технология. Жұмыс орындар көбейіп жатыр. Жергілікті халық, жергілікті жас мамандар жұмыс орындарында
өз қызметтерін атқарып отыр. Бұл өте үлкен және келешекке маңызды жобалардың бірі. Қазір өндірісте робототехникалық құрылғылар қолданылып жатыр. Бұл сапаға еш әсер етпейді. Керісінше өнімділікті арттырады. Мысалы, бояу цехындағы 6 ақылды машина металды тегістеп, эмаль және лак жағу процесіне жауап береді. Мы находимся на последнем этапе полного цикла. Қазір біз өндірісті автоматтандыру және роботтандыру циклының соңғы сатысындамыз. Мәселен, мына траекторияға негізделген шыны желімін жағу үдерісі құрастырушының тиісті құжатына сәйкес жүргізіліп жатыр. Соңғы жылдар кәсіпорын нағыз технологиялық серпіліс жасады. Өткен жылдың өзінде зауыт рекордтық көрсеткішке қол жеткізіп, 90 мың автомобиль шығарған. Осылайша бұл көрсеткіш Қазақстан нарығында шыққан көліктердің 63% құрады. Биыл да ауқымды жоспарлар бар. Аслан Иса, Любов Аплачкина, Қайрат Елеусізов, Жібек Жолы, Қостанай. Түркістан облысының диқандары су үнемдеуге көшті. Жетісай ауданында мақтал қаптарына тамшылатып суару әдісі енгізілген. Қазір 1310 гектар жер жаңа технологиямен суарылады. Сондықтан бұл қаншалықты үнемдейді? Өнім көлемін арттыруға пайдасы бар ма? Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Жетісайлық диқан Смайыл Әуез биыл 25 гектарға мақта еккен, енді сол алқапқа суын үнемдейтін технология енгізді. Оны қытайлық компания орнатып берген. Айтуынша, 55 миллион теңгенің құрылғысы ағын суды 2,5%-ға үнемдейді. Бұда қанша қаласаң сонша мәрте суғара бересің ғой. 10 мәрте суғаруға да болады, 3 мәрте суғаруға да болады. Ал мотор жаңағыдай сібетпенен мотор істейді. Тамшылап суғарғаннан кейін ол шіле көп су кетпейді. Егістікке мақтаның шитін қытайлықтар өздері келіп еккен. Жерге жоғары сапалы тұқым себіліпті. Шаруа бүгінгі дейін бір рет суғарған. Ағын суды үнемдеудің арқасында жыл соңында әр гектардан 70 центнерге дейін мақталамыз дейді диқан. Ал аудандағы жауапты мамандар бұл технологияны басқа шаруаларға үйретуді көздеп отыр. Жанды өнімін жақсы беретін болса, алдағы бұл жалғасын табатын болады. Өткені біз қазір 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Баяғы кеңес дәуіріндегімен жұмыс істеп келдік бүгінге дейін. Енді дамыған ел дамып кетті кейінгі 20 жылдың ішінде Қытай мемлекеті. Содан біз сол жақтың тәжірибесін алмасып жатырмыз. Енді мынау көріп тұрсыздар, мақтаны да биыл тамшылатып суаруды қолға алып Қытай технологиямен 60-70 центнер мақта алатын болсақ, біз жаппай осыған көшетін боламыз алда уақытта. Жыл соңына жауаптылар жаңа технологияны 2800 гектарға жеткізуді жоспарлап отыр. Жалпы Түркістан облысында 552 мың гектар суармалы жер бар. Бүгінгі дейін соның 32 мың гектарына су үнемдеу технологиясы енгізілген. Нұркен Әкімхан, Жібек Жолы, Түркістан облысынан. Солтүстік Қазақстанда тасқыннан қираған үйлердің орны күреліп, жаңа салынып жатыр. Облыс орталығына әр ауданнан механикалық бригадалар тартылған. Олар 800-ден астам баспананы жөндеп жатыр. Тұрғындар күн суытпай жаңа қонысқа көшіп үлгеруі керек. Сондықтан 600-ден астам маман бел жазбай жұмыс істеуге мәжбүр. Әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Көктемгі тасқыннан былғары зауыты кентіне көп зақым келді. Мұнда қазір Есіл ауданынан келген механикалық бригада бел жазбай жұмыс істеп жатыр. Оларға 100-ден астам нысан бекітілген. Оның 67-сі құлауға шақ тұр. 30-ын мамандар бұзып үлгерген. Біз бірінші иелерден арыз аламыз, рұқсат береді, содан кейін кіреміз. 16 үйдің ішінен 11-іне уже кірдік. 2-уін бітірдік. 2-уі чистовой отделкамен бітірдік. Қалған 9-ын жұмыстар жасап отыр. Енді бір 30-35 күнді осы ремонттық жұмыстарды бітіреміз деп енді жоспар құрып отырмыз. Теріскейде көктемде 4000-нан астам баспанаға су кірді. Мамандар оның жартысын жөндеуге келмейді деп шешім шығарды. Қазір мұндай үйлер біртіндеп бұзылып жатыр. Қалада 300-ге жуық үй күрелді. 600-ден астам азамат күн суытпай бар шаруаны бітірмек. Бүгінде облыста 2029 үй тұруға жарамсыз деп танылды. Оның ішінде 280 үй сүрілді. Оған қоса 1972 үйді жөндеуі қажет. Бүгінгі таңда 820 үйді жөндеу жүріп жатыр. Облыс әкімі атап өткендей, мех бригадалар соңғы үйге дейін жұмыс істейтін болады. Яғни суық түскенше дейін барлық жұмыстар аяқталады. Қала шетіндегі Бірлік шағын ауданында демеушілердің қаржысына жаңа үйлер салынып жатыр. 100 отбасы қоныстанып үлгерді. Мұнымен қоса тасқыннан зардап шеккен 450 жанұя екінші нарықтан пәтер таңдаған.
Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Ерлан Кәрібай, Жібек жолы. Жібек жолы телеарнасының шетелдегі қазақ балалары жобасы Тұмар телевизиялық жүлдесіне ие болды. Бірегей бағдарлама үздік деректі фильм номинациясында топ жарды. Жоба авторы Жанар Байсеміз шетелдіктер асырап алған қазақ балаларының тағдырымен танымын біраз жылдар бойы зерттеп келеді. Белгілі жоба біздің арнадан алғаш рет 2022 жылы қазан айында көрерменге жол тартты. Содан бері шығармашылық топ туған елден жыраққа кеткен жеткіншектерімізді әлемнің әр түкпірінен тауып қазақ көрерменіне таныстырып келеді. Жобаның екінші маусымы Американың 13 штатында түсірілді, 18 бөлімнен тұрады. Айта кетейік, биыл Тұмар телебайгесіне 300 өтінім түскен, 48 теле жоба номинанттар тізіміне енген еді. Оның үшеуі біздің арнамыздың өнімі. Шетелі қазақ балалары бағдарламасының рухани маңызы зор. Бағдарламаға қатысқан балалардың көбі Қазақстанға келіп жатыр, тілді үйреніп жатыр, мәдениетке деген қызығушылықтар үлкен. Сондықтан да Жібек жолы арнасына, президент теле радио кешеніне мың алғыс айтамыз. Әдетте біз тілшілер өзіміз туралы айта бермейміз. Тек төл мерекеде еткен еңбегімізге есеп береміз. Президент телерадио кешенінің құрамындағы Жібек жолы және Силквей телеарналары ақпарат айдынына қосылғалы көп болған жоқ. Бірақ талантты, креативті ұжым көрерменнің көзайымына айналған көп дүниені эфирге шығарды. Халықтың бағасында алды. Алдағы уақытта тағы қандай жобалар көрсетіледі? Ол туралы әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Жібек жолы елдегі ең жас телерна. Хайп қумай, тарзан дүниемен көрерменнің көңілін арбамайды. Тілшілер орамды ой айтып, тақырыпты салмақты сараптайды. Қоғамдық һәм мемлекеттік мәселелерді қаузайды. Арна эфиріндегі жаңа уақыт, уәде, наша история. Шетелдегі қазақ балалары ана болғым келет секілді жобаларының рейтингі жоғары. Үздік бағдарламалар қатарына жақында көрерменге жол тартқан таза қала хабар қосылды. Бұл ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың таза Қазақстан бастамасы аясында қолға алынды. Таза қала бағдарламасы. Қазақстанның әр өңіріне, әр қаласына сапар шегеміз. Бұдан бөлік үкімет лайф және мәжіліс лайф тікелей эфирде үкімет пен парламенттің жұмысын жан жақты көрсетіп келеді. Атқарушы және заң шығарушы органдардың ғимаратындағы мобильді студиялар өзекті мәселелерді талқылайтын ашық диалог алаңына айналды. Жыл сайын күзгі маусымда, жаңа маусымда және көктемгі маусымда жалпы мереке қарсаңында түрлі ерекше жобаларды халыққа ұсынып жүрміз. Көбінесе тікелей эфир арқылы кері байланысын алып жүрміз. Біздің тұлғалар, біздің әріптестер, біздің журналистер мен біздің жүргізушілер халыққа, халықтың қалаулысына айналған тұлғалар, сондықтан алдағы уақытта да көрерменге түрлі жоба ұсынуды жалғастырамыз. Ал Силквей әлемнің 118 еліне 6 тілде хабар тарататын жалғыз қазақстандық спутниктік телеарна. Айта кетерлігі эксклюзивті материалдарына ТАСС, CGTN, Аль-Джазира секілді әлемнің көптеген көшбасшы ақпарат құралдары сілтеме жасайды. Сондай-ақ аталған ірі телекомпаниялармен әріптестік орнаған. Уже практически год. Бір жылдан бері эфирімізде ағылшын тілінде New Time сараптамалық бағдарламасы шығады. Біз Қазақстандағы ең өзекті және маңызды жаңалықтарды шетелге таратамыз. Мақсатымыз елімізді таныту, елдегі ілкімді істерді көрсету. Әртүрлі сарапшылармен тікелей эфирде сұхбат құрамыз. Президенттердің елімізге сапарларын мамандармен бірге талқылап көрерменге көрсетеміз. Арна эфирі жаңа маусымда да тың дүниелермен толықпақ. Мәселен, түрлі жанрдағы отандық сериалдар қазақ тілінде жарыққа шығады. Атап айтқанда, шынайы оқиғаларға негізделген 40 сериалы 111 детективті драмасы көрерменге жол тартады. Бұл бір маусымдағы сериал өндірісі бойынша қазақстандық кино нарығындағы рекорд. Сонымен қатар Диван Батыр комедиялық мелодрамасының түсірілімі жүріп жатыр. Телеарнаның тағы бір ерекше тартуы тамаша театрын бәріміздің есімізде шығар, иә, бұрын ата-анамызбен, ата-әжемізбен сол тамаша театрының алдында өстік, экранның алдында. Сол тамаша театрының саңлақтарына арналған 10 сериалды сериал қазір түсіруді бастап жатырмыз. Оны біз қысқа қарай көрменің назарына ұсынамыз. Одан да үлкен жаңа жылға арналған жобамыз бар, бірақ оны сол кезде айтамыз деген ойдамыз. Компанияның үшінші телеарнасы Силквей Синема елімізге жақын орналасқан 10-нан астам мемлекетте тәулік бойы көрсетіліп келеді. Контенті тек қана қазақстандық өнімдер. Ең алдымен қазақ фильмнің алтын қорынан және республикалық телеарналарымыздан алынған кинокартиналар ұсынылады. Бұл дегеніміз біздің эфирде тағылымды әрі тартымды тележобалар таусылмайды. Арнамыз әрдайым қосулы болсын көрермен. Асылбек Тойбек, Асхат Әзіретханов, Жібек жолы.
Түркістанда алғаш рет ән патшасы Шәмші Қалдаяқов туралы қойылым сахналанады. Премьера Түркістан музыкалық драма театрында 4-ші маусымның ашылуына жоспарланған. Оқиға желісі еліміздегі драматургтардың ішінен үздік деп танылған Байділда Айдарбектің ән ғұмыр пьесасымен өрбімек. Мамандар жалпы бұл қойылымды таңда оңайға түспейді деп отыр. Ол үшін тіпті республикалық деңгейде ән патшасы Шәмшәтті драма байқауын ұйымдастырған. Осылайша жүзден жүйрік шығып, төрешілердің тезінен өткен туынды осы. Бір ұнағаны Шәмшәтіміздің деңгейін бір әлемдік жалпы музыка әлеміне. Тек қана Шәмші Қалдаяқов туралымыз, жалпы қазақ музыкасы жайында көп осы пьесада жазылған екен. Және Шәмші атамыздың сол бала күннен бастап, орта жасқа келгендегі, өнекен кемел жасқа келгендегі бүкіл өмір баянын қамтыған. Тағы да барша әріптестерімізді бүгінгі бұқаралық ақпарат құралдары күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Елге берер пайдалы дүниелеріңіз көп болсын. Ал жаңа уақыт осымен тәмәм, демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.